12 жасқа толған балаларға арналған. Риясыз әңгіме бүкпесі шындық, елім деген әр азаматтың елдік мүдде жолында көтерген мәселесі сіз бен біз үшін де маңызды. Себебі әділетті Қазақстанды құру жолында туындаған әр проблема індет, онымен күресу сіз бен біз үшін міндет. Қайырлы кеш көзқарақты көрермен, облыстың бас арнасында әдеттегідей әділетті Қазақстан бағдарламасы тізгіндемен Амангелді Атабайұлы. Бүгінгі студия спикерлерімен де таныстыра өтейін, ендеше таныс болыңыздар. Сабырбаев Әлібек Сейтмұратұлы, өлкетанушы, және Мырзабай Бекарсан Боранқұлы, өлкетанушы, Ақтөбе облыстық қоғамдық кеңес мүшесі. Қайырлы кеш, қош келдіңіздер. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Құрметті спикерлер, бүгінгі біздің бағдарламамыз өлкетану саласындағы өзекті мәселелер, өлкетану саласының қазіргі кездегі маңызы туралы болмақ. Ендеше алғашқы сөз кезегін Бекарыстан мырза өзіңізге берейік. Әлеке, қош келдіңіз Ақтөбе топырағына. Енді балықшы балықшыны алыстан таниды деп, соңғы 5-10 жылда өлкетану шесебінде сіз сырдан, біз қырдан тоғысып жатамыз. Жалпы өлкетану дейтін мәселе атам қазақ өзінің көшетін жайлауын, қыс-қыстауын бала кезінен сол екі ортада мың шақырымда жүргеннен кейін бейбіт замандарда жаугершілдерді әрбір ауытқаннан кейін жақсы білген жерге тамаша аттар қоя білген өзенге көлге кейіннің тарихи тұлғаға айналған батырлар менен атақты адамдарды құрметтеп солардың отырған жайлауына, қыстауына жер атауларын берген. 98 жылы 72 американдық келіп Алматыға тәуелсіз Қазақстанның алғашқы Америкадан келген консулы Елизабет Джонстың ұйымдастыруыменен соған жырау Алматы екеумізді шақырды. Сонда Алмастың берген жауабы көне замандарда ана жырлап алып енді түсіндірме айтып жатырмыз ғой. Ол қазақша олар біреуде қақпайды. Менің алтысақ бұза шашылық болған орысшам қазақшаны орысшаға әрең аударып отыр. Менің орысшам сияқты орысшасы бар. Американдық Чарльздің орысшадан шала аударған ағылшыншаға аударып жатыр. Мен сіздерге құрметті қонақтар байырғы замандағы түркі бабаларымның ұрпақтан ұрпаққа алған өсиетін ғасырдан ғасырға жеткен назиданиесін айтып отырмын. Көне дәуірде бабаларымыздың алтыны көп болғанда асыл текті адамдар аз болған. Сондықтан асыл текті адамдарды алтынға орап көмген. Жаңа сіздер республика алаңынан өтіп бара жатқан автобус тоқтатып, алтын адам монументінің несіне тоқтап, автобустың терезесінен суретке түстіңіз деді. Сон сұрақ қойып отыр, алтын киімді адам біреу жоқ па деп. Әлкей Марғұлан ғұлама ғалым айтқан екен, алтынды тонның жағасы асыл елдің ағасы деген сөз бар фольклорда. Фольклордың тарихилығына сенсек, алтын киімді адам біреу емес бірнеше болуы мүмкін деп. Міне бүгінгі таңда әділетті Қазақстан 8-ші алтын адамды Ақтөбенің тассайынан тауып отыр. Соған байланысты өлкетану деген нәрсе қазір мен мақтанғаным емес. Мына ғалымдардың тарихты, тарихи сананы қалыптастыру, зерттеуді жүріп жатыр. Сонымен қатар өлкетанушы да сол ғалымдардың алдында оқ бойы озып келеді деп айтамын. Соның біреуі және бірегейі ортамызда отырған қонақ, бұрынғы кәсібі мұнайшы, пенсияға шыққалы өлкетану бағытында 12 кітап шығарды. Әр кітапның өзінің салмағы бар. Бұл кісі атақты Гумилевті, Әлкей Марғұланды, арғы бергі ғалымдарды мұнайшы болып жүріп көп оқығанда шамасы ішіне сыймаған болу керек. Сол 12 кітаптың төртеуі шектінің көне тарихы, шекті жазуы дейтін Марғұлан айтып кеткен нәрсені төрт кітап қылып шығарып әкеліп отыр мінекей алдымызға. Өлкетануды Ресей империясы 19-шы ғасырда қолға алған. Барлық бекіністерде өлкетану қоғамдары құрылған, тіпті құмның ішінде жатқан Райым бекінісі, қазіргі Арал қаласы, Орал бекінісі, Ырғыз бекінісі, осылардың бәрінде өлкетанушы ұйымдар болған.
Кейін кеңес кеңеті орнағаннан кейін 32 жылы Ұзақбай Құлымбетов өлкетану жөнінде қаулы шығарады. Ашықтан қырылып аман қалған қазақты. Ол қалған қазақты аман сақтау үшін өзінің ағасы Бөкейхановтың соңына ерген Телжамамұртты Моңғолиядан асыл тұқым түйе әкелуге жібереді де, өзі Қытайдың қазақтарына аттанады. Барып ояқтан мал қарайды. Сол барғанда ол Қытайдағы бауырларымыздың қорымдарыменен өлкесін зерттеумен айналысу керек дейтін мәселені алып келеді. Кейін енді тәуелсіздік алған жылы 91 жылы ақтөбелік Темір қаласында туған Қаракесек сонау 60 жылдары мұғалім болып келіп Қобдадағы Абат Байтақтың суретін смена фотоаппаратымен түсіріп Марғұланға сәлемдемеге жіберген Тәкенов Әбу Сақтағанұлы ағамыз өлкетану қоғамын құрды. Оның көшбасында академик алаш тарихын зерттеуді сол кезеңде батыл бастаған Кеңес Нұрып Есіп болды. Мұстафа Шоғайдың 12 томдығын жарыққа шығарған кейін Көшім Есмағамбетов болды. Белгілі ғалымдар Алматыда бас қосып Ақтөбеде де өлкетану қоғамы құрылып, оған Закрадин Байдосов ағамызды сайладық. Қазір тиісті деңгейде жұмыс жасап жатыр ғой. Қазір ол жасап жатқан жоқ, божырап кетті. 30 жыл сол мұнай менен газ табиғи байлығымыздан да айырылсақ, өлкетанудан да айырылық бала жаздап, әр облыста айлық жоқ, қалтасының түбі тесік, пенсиясының жартысын өлкетануға жұмсайтын, соның біреуі Әлібек ағамыз ортамызда отыр. Астанадан хабарласты маған Анар Сырайылқызы. Республикалық өлкетану қоғамын қайтадан жандандырамыз деп. Сонымен соңғы 3 күнде ақылдасқанымыз, қазан айының 4-ті күні Астырханда досымыз бар, Викторин деген. Сол Астырханда халықаралық бір өлкетанушылардың форумы өтейін деп жатыр. Соған дейін біз де қарап жатпай, Әйтеке бидің 380 жылдығына облыстық бюджеттен мәдениет басқармасы 10 миллион бөліп конференция өткізуді қолына алса, бұл жөнінде әкімге хат жазылған алғашқы келісімдер бар. Сол форумның аясында қарағым құрылтайы симпозиумы және өлкетанушылардың форумы өтсе деген ұйғарымға келіп жатырмыз. Соны облыс басшылығы қолдаса, соның бел ортасында да әлекең жүретін шығар. Ал сөздің кезегін Әлекеңе берейік. Иә, ендеше сөз кезегін Әлібек мырзаға өзіңізге берейік. Арнайы Қызылордадан Ақтөбеге атбасын бұрып келіп жатырсыз. Келудегі Ақтөбеге басты жоспарыңыз, міндетіңіз не болмақ? Бұл мына жаңа Бегарсан айтып кетті ғой. Мен бұл кітап жазуға, мен кітап көп оқығанмын да, тарихта да көп оқыдым. Бірақ кітап жазуға бастаған мені итермелеген деп айтайыншы. Мына Әнес Сарайдың Ноғайлы деген кітабы шықты. 2008 жылы. Сол кітап қолыма тиді, соны басыма жастап жатып оқыдым. Ол бір маған бір ішіндегі адам кейіпкерлер өзіме бір таныс адам сияқты, өйткені Ноғайлы жырын бала кезімізде тыңдап өстік қой, е деген, Қарасайғазы, Орақмамай. Сол кітапты алғаннан кейін бір мақала жаздым. Алта тәлім Ноғайлы дәуірінде орын деп. Мен жаза салдым Сыбантаны. Соны газетке бермедім, газетке басшы бер. Содан кейін қызығу басталды. Өлкетануға кірісіп кеттіңіз. Иә. Содан кейін қызығу басталды да, сон ол екінші жазғаны төбеден түскендей болды. Борис Годуновтың тегі қазақ екенін білеміз ба деп. Борис Годуновты жаздым. Ол шекті ғой. Сосын үшінші Едігені жаздым. Едігені жазған кезде Борис Годунов 1600 иә, Иван Грозныйдың замандасы ғой. Иә. Содан Едігені жазып едім, бір Айжарық деген ағамыз, Айжарық журналист Сәдібеков бір жерде кездесіп қалып, ай бұны неге қорықпай жаздың, Едігені жазған адам жоқ қой деді. Енді алдында ғана Едігенің анау Раманқұл Бердібаев 50 беттік алғыс сөзін жазған Едіге шыққан жырау. Оның ішінде 20-дан аса әртүрлі жырлары бар. Оның ішінде көп енді. Соны оқыдым ғой, сосын мен оны зерттеп жаздым Едігені. Орыстардан алдым, көбінесе мына орыс тарихшылар көп жазған Едігені. Ұлы тұлға болған ғой Едіге. Ноғай ордасын құрардың басында тұрған. Едіге мына Алтын орданың
Kular gezinde yedige bulgan. Mana Aksak Temir, yedige, Toktamıs, Orıskan, Mamay. Bular bir asırdın adamları. Bir zamanda ömür sürgün. Ahmet Sametler. Ahmet ben Janibek ol bulayrak. 1465 koyun bulay. Anılar bir zamanda ömür sürgün. Sosun bir kızık jere, mana Toktamıs ben Orıskan soğuskan. Toktamıs ben yedige soğuskan. Toktamıs ben Aksak Temir soğuskan. Bular Aksak Temir Toktamıs'a üşüret çabal jasaydı. Üşüret soğusat. Birinci soğusı Sığanaktın boyunda 1389 yılı Sığanakta. Aksakta. Ol kezde Toktamıs Ağurdanın kanı. Sonra kim jenged? Aksak Temir. Ekinşi ret mına 1391 yılı Қазақ қандығын қиратады. Бірінші Қазақ қандығы Әлкей Марғұлан жазады. Қазақ қандығы бірінші мына Керей мен Жәнібектен бұрын Ахмет хан құрды дейді. Ахмет хан Жәнібектің қызын алып жүріп, Ұлытауда, Ордабазарда, астанасы болды. Соны Қазақ қандығын бірінші оғын жазған Ахмет хан дейді. Ал енді ол Әлкей Марғұлан жазып отыр. Sonan Aksak Temir mına 1391 yılı Toktamıs'a karşı şaşağıdı o. Soğuşağıdı. Ya. Sol ol mına Karatau'dan boyumen, Moyunkom'nun üstümen Betpaktalığa şağıt, Sarısu'nun boyunda Ahmet ben Sametti darğası öldürüp. Mına kandı, Kazak kandarı. Ol bar Şokan Olikhan'ta jısıt, Әлкей Марғұлан jısıt. Kim öldüretin, darğası öldüretin? Samet, enişe, Ahmet Samet, Sakhmet. Sakhmet deydi endi. Ahmet Samet. Kim öldürdü o? Aksak Temir öldürdü. Aksak Temir. Kazak kandığın birinci kıyratatın sol. Ulutaudağı. Bunlar endi Kazak kandığı boğan, bırak sonu Şarafedin izdey jazat, sonun bärin jazıp keletti Ahmet ben Kazak kandığın, jaña kimdi Ahmet ben Sakhmetti öldüretin sol. Onu Şokan jazat, Әлкей Марғұлан jazat. Sosun ben zerttedim bul. Bul Ahmet kim? Birinci Kazak kandığı dep Әлкей jazıp otur go, dedim go. Sonun zerttep otırıp bul ötkeni ekinşiden Ahmet jañağı ataqta Altın Orda xanı Janibektin kızını aladı go. Küyü balası. Küyü balası. Az Janibektin. Az Janibektin. Men aytam ay bul qayğaza go jürek jutqan Altın Orda xanının kızını alatın dep. Süytsem bul Ahmet Kimge Özbek Khan'ga jiyen eken go. Özbek Khan'ın mına İsa Ayşa. Bul endi biz mınağan alıp kettik go Kazak Khan'dığı jönde. Bul ülken tarih. Bunu biz Kazak tarihinde äli eşkim izeptegen joq. Endi Ahmet Kazak Khan'dığın. Ahmet Samet'te kadar iz bar ma? Kanday belgi bar olardan? Kazır kanday men sol bul jerde basta problema ol Ahmet Samet'tin darga asılıp ölüwi ne bolmasa Aksak Temir'din Kazak Khan'dığın kulatuwında emes ülketanu salasının negizgi özekti problemalarına jalpılama sol urusa ketiş. Endi onu как раз оң келатырым ғой бұның. Бұл ülketanu деген тарих пен екеуі егіз. Оны бір-біріне бөліп алуға келмейді. Енді талдамайық. Жаңағы екеуінен қандай із белгі бар қазір? Қазір ол із белгі бар ауызша шежірені көтересің. Ауызша шежіреде мына төрт қараның төрт баласы бар. Ораз келді. Ораз келдің ішінде үш тәлтекем дегені бар. Үш тәлтекемнің ішінде Олжай дегені бар. Сол Олжайдың ішінде Ахметте, Сахметте шежіреде тұр. Шежіреде тұр. Қырымның 40 батыр кітабында ол да бар. Онда Айсалы Ахмет дейді, Әметұлы Сәмет деген жыр бар. Алшын жырлар деп келеді. Қырымның 40 батырында ол тұр. Сонан мен төмен қарап біз былай іздедім, былай іздедім. Тоқетері бұл Ахмет кімнің Өзбек ханның жиені, Өзбек ханның қызынан туып отыр. Мен енді оны біраз зерттедім, ол ұзақ әңгіме. Ол өзі Әжәнібекке күйеу. Жәнібекке күйеу. И ана Сәмет те Жәнібектің қызын алып отыр. Екеуі де күйеу. Бірінші Қазақ хандығын құрған Ұлытауда. Оны Әлкей Марғұланда тұр. Біздің енді кемшілігіміз жама бар. Мына Керей мен Жәнібекке барып кетіп қаламыз да, анау бірінші Қазақ хандығы құрылғанда айтылмайды. Ұмытылып қала береді. Ал белгі бар ма олардан бір? Ол белгіні мен мына
Ұлытауда Алашахан тұр. Қазір ол бір үлкен айтыстың ортасында тұр. Оны кімге салғанын ешкім білмейді. Алашахан жөнінде мен 22 аңыз таттым. Оны әлкөй Марғұланда жазады, Абай Құнанбаевта жазады, Тышбаевта жазады, Қойшығара Салғарыда жазады, Ақсілеуде жазады Алашаханды. Бір тарихшылар Алашаханды орысқан дейді. Орысханға арнап салған дейді. Енді бір тарихшылар, енді бір тарихшылар Хақназарға арнап салған дейді. Енді соңғы жылдары жазып жүр тарихшылар, олар айтады Шыңғысханға арнап жазған дейді. Шыңғысханға келмейді ешқандай. Мен де біраз зерттедім ғой, мен өз ойымда айтайын. Қасында Жошыханның мавзолейі бар ғой, сол Ұлытауда. Ұлытауда Жошыхандікі бар, соған сеніп жазып отыр ғой. Оның қасында Дон Баул бар. Оның бәрін мен өзім көзіммен көрдім, араладым. Менің өзім ойым, менің өзім ойым лишне бұл кімге келіптер? Сол Ахметханға. Бірінші қазақ ханы Ахмет Төртқара. Алаш болғанда, Алаш болғанда, Алашахан болғанда дейді. Әр қарай кеттік. Ағалар, мына бір нәрсені шешіп алайықшы. Әлібек мырза, мына бір нәрсені шешіп алайықшы. Енді Қызылордадан арнайы Ақтөбеге келіп жатырсыз. Және өзіңізбен бірге дәл қазір студиямызға кітаптарыңызды ала келген екенсіз. Кітаптарыңызбен таныстыра өтсеңіз. Жаңа ғана Бекарыстан мырза өз сөзінде айтып қалды, сізді кәсіби мұнайшы деді. Бірақ негізі мамандығыңыз, негізі қызметіңіз сол болған болса, бірақ зейнет жасына шыққаннан кейін бір емес бірдей 12 кітапты жазуыңызға не себеп болды? Және кітаптың шекті руының құпия тарихы деп аталуының басты себебі неде болып отыр? Бұл шекті руының құпия тарихына дейін мен 4 кітап жаздым. Алтын Орда мұрагері деген, сосын Мамай ақиқат пен аңыз, үшінші кітабым Тегі түркі ресей патшалары, 4-ші кітабым еліне тұтқа болған Хан Жәнібек. Мына Хан Жәнібекті мен зерттедім. Біздің қазақ ханы, бірінші қазақ хандығы Әз Жәнібекті, оны көп зерттедім. Енді мына шекті жазуына маған түрткі болған, мына көп қазір соңғы уақытта көп айта бермейді. Бола ма кітабыңызды алсам? Міне, кіммен жазған? Марғұлан. Марғұлан бүйтіп жазған, Әлкөй Марғұлан. Әлкөй Марғұлан бұлай деп жазады. Енді мен бірден Әлкөй Марғұланың цитатысын оқып берейін кітапта. Тарихи дәуірдегі қазақ тайпаларының жазу мәдениеті деген кітабы бар. Кішкентай ғана кітап. Сонда бүйтеді, бүгінгі ғылымда архон жазуы деп аталатын бұл жазу 9-шы ғасырға дейін өмір сүрді. Бірақ оның тарихи дәстүрі қыпшақ, қарлық, жағмұт, яғма, шекті, шегел, мына шекті деп отыр, тайпаларының мүсін тастарында кейінгі ғасырға дейін кездесіп отырады дейді міне. Ол Әлкөй Марғұлан жазып отыр ғой, архон енесей жазуы, шекті жазуы деп. Мен шекті жазуын осы, Әлкөй Марғұланың осы бір сөзі маған бір темір қазықтай болды. Осы көп бұрында оқыдым, көп ойда жүрдім осы шекті неге жазылмайды деп. Енді Әлкөй Марғұлан бүй деп жазады. Мына Қазақстан байтақ өлкесінде 5 түрлі жазу болды дейді. Шақ жазуы. Мына шақ жазуы шықты ғой, мына Шригараббаттан қазған кезде сал. Сосын ескі ғұн үйсіндер пайдаланған жазу дейді. Ол жазу да бар бізде. Сосын мына үшінші архон дәуіріндегі руно жазу. Міне осы как раз шекті жазу, осы мына архон дәуіріндегі. 4-ші Шығыс Түркістандағы ұйғыр жазуы. Ол арамей жазуы дейді, енді мен оны зерттеген жоқпын. Сосын 5-ші араб жазуы. Кеше мына совет үкіметі кіргенше араб жазуы болды. 29-ға дейін 5 түрлі жазу болды. Енді осы 2-ші түрткі болған мына профессор Сәрсен Аманжоловтың. Соның 57-ші жылғы шыққан кітабы бар, сосын 97-ші 2-ші басылымы болды. Вопросы диалектологии истории казахской народа. Сонда бұйтып жазады. Мына өткен ғасырда, 19-ші ғасыр, және жаңа ғасырда, 20-ші ғасыр, бірінші жартысында түрік әлемін зерттеушілер Ашина атауын, мына көне түріктер, Ашина атауын алшынмен байланыстырған еді. Малов Аманжолов. Алшын диалектикасында архон, енесей, селенгі, тас жазу, руна жазу тілдерінің элементі бар. Бұл алшындардың көне ашиналармен жақындастыра түседі дейді. Бұны 57 жыл жазып кеткен. Одан кейін мына соның баласы кім, Алтай Аманжолов та жазады.
Осы алшында ашинаны алшын деп. Біз енді сол кешеге дейін әлі көп адам мойындамай жүр. Алшында ашинаны көне түріктерде Бичуринің жаны жазғаны бар ғой ашина деп. Енді мына ашин. Сосын екінші түрткі болған мына Тынышбаевтың мына осы шектіруінің жазуына түрткі болған мына Тынышбаевтың мына бір сөзі менің жаныма батқан деп айтайыншы бірден. Мына бітіп жазады. Название Алим. Сомнение позднейшее данное, вероятно, группа честь духовных покровителей какой-нибудь хаджи дейді. Алиматауның кейбір дүниеге келгені өзіне өзі түсінікті. Шамасы ол рудың аты ретінде рухани жебеуші болған әлдебір қожаның құрметіне қойылып келеді дейді. Қазақ сөйтіп аударған екен. Ал енді әлімнің мынау арабтар бізге 9-шы ғасырда келді ғой. Шамада 8-9-шы ғасырда. Ал енді әлімнің мына таңбасы руна жазуында тұрса, ол қалай қожанікі болады. Міне, мен мына Тынышбаевтың мына осы пайымдауына мен келіспедім. Екінші келіспеуім, мына Востров пен Мұханов, мына Сәбит Мұхановтың баласы. Мұрат Мұханов. Иә, Мұханов. Мұрат қой, Мұрат Мұханов. Иә. Бүйтіп жазады, мына төрт қаралар жайында. Возвращаясь к вопросу о происхождении этого рода, әлімнің төрт қарасы, необходимо указать, что как предыдущий род Тёрткара определено недавно, не раньше 16 века или 17 века происхождения. И, как нам кажется, основная его масса каким-то то неизвестным причинам отделились от племени Найман, рода Матай, в составе которого имеется подразделение Тёрткара. Час рода, несомненно, выходится из племени Кереди, мне Тёрткара. Алин Тёрткараны үш таңбасы мына руна жазуында бар. Мына руна жазуында мына шекті жазу дейтін себебім әлімнің төрт қараның шектінің 23 мына 40 әріптің 23 әрпі осы үш рудың таңбасынан құралған. Бұның ішінде адайдікі бар, қалыңдікі бар. Өзі бұны мына шекті жазуында жазғанда бұл бірінші рет жазылып отыр. Мен анау Олжас Сүлейменовтердің басқа да руна жазуын зерттеген жазушылардың бәрінің кітаптарын қарап шықтым. Сүзіп шықтым шынды айтқанда. Енді әркім әртүрлі ой ғой. Мен мына 40 әріптен тұратын жазуды түрлеріне қарап бір әріптен екінші әріпті шығаруға болады. Сондықтан мен 6 топқа бөлдім. Бірінші әлімнің таңбасынан түзілген әріптер, екінші шектінің таңбасынан түзілген әріптер, үшінші төрт қараның үш таңбасынан түзілген әріптер. Сосын төртінші адай, бесінші қаңлы, алтыншы қазақ руларында ол жоқ. Таңба да жоқ, ру атта жоқ. Мен ойладым, ол где-то мына төртінші ғасырдың кезінде Атиланың заманында ол рулар Еуропаға, Алдыңғы Азияға, Кавказға өтіп кеткен шығар. Бірақ өздерінің таңбаларын мына руна жазуында қалдырған деп ойлаймын. Алты әріп. Өйткені ол қазақтың ру таңбаларында кездеспейді алты әріп. Кетіп қалған ғой енді. Көшпелі халық. Енді оны мүмкін іздесе мына Румениядан, мына Кавказдан, Европадан табуға болады шығар ол таңбаларды. Таңбаларды 40 деп отырсыз. Арес деп жазады ғой. 38 дейді. 38 әріптің 29-ы қазақтың ру таңбаларының белгісі деп. Қазақтың ру таңбаларының. Сондай бар. Иә, солай бар. Бұны 38 әріп дейді. Бір жерде 37 дейді. Мен анау 40 әріп деп алдым. Мына оны алатын себебім мына кімнің Тілеуберді Әбенайұлының Тыныбайының Қытайдан көшіп келген, ол Қытай тілінде жақсы біледі, қазақ тілінде біледі, соның ата жазу алыстан сыр қозғайды деген кітабы бар. Сол күлтегін ескерткішіндегі жазуды расшифровка берген бүкіл. Сонда ол айтады 40 әріп бар дейді. Мен соны негізге алдым. Ал енді оның салыстырып қарадым, действительно дұрыс екен. Екі әріп анау көрінбей тұрген мына бұрынғы зерттеушілерге. Сондықтан көбісі 38 дейді, бір жерде 35 дейді, 37 дейді, әртүрлі. Мен 40 деп алдым. Сол 40 әріптің 23 әріпі міне шектінің, әлімнің, төрт қараның руынан құрылады. Сондықтан мен кітапта шекті жазу дейтін себебім сол. Неліктен әріптерге келгенде дәл осындай екі жақты пікір қалыптасады? 37, 38, кейбір жерде 40 деп алуы деген сияқты. Әлде формасы бар? Өзінің болжам пайымына байланысты ғой. Бірақ айтылмайтын әріптер болады ма деген сияқты ғой. Мына бізде біздің
бақытымызға қарай мына руна жазулары мына Сібірде, мына Моңғолияның жерінде қалды. Мына Қазақстанның территориясы, Орта Азиядағы руна жазулары оның бәрін арабтар құртып жіберген. Әдейі жойды ғой. Әдейі жойды тілді. Сосын екіншіден мына қазір бірақ та мына ғалымдар тауып отыр, мына талас жазу дейді, бір оншақты жазу тапты. Сосын мына шөмекейлердің таңбасы бар, мына Қошқарата Қырғызстанда одан шықты 5-6 тас. Сосын сондай әр жерде. Ал негізгі 200-ден аса тас құлыптастар мына Сібірде, Моңғолияның жерінде. Сондағы жазуларды зерттеген ғой ғалымдар. Ол енді Kazımga kitaptağda emes 1000 yıl ötüp ketken 2000 yıl ötüp ketken yazı ғой соны ғой мына onda da қазақтың нелер есім ғалымдар емес оны зерттеп жүрген шетелдің ғалымдар мысалыға Германияның Мистер Шмейт келіп копиясын снимайт еткен соның анау Европаға жазғаннан кейін мына белгісі жазу кімдікі деп содан барып көтерілгенде ол жазуда 1893 жылы дат қылымы жаңағы кім ғой жазатын ой тілімді тілімнің ұшында қалды ғой Томсонның сол мына руна жазуын 1893 жылда 93 жылы соны жазып ғылыми дәлелдеп содан кейін барып Тәңірі дейтін сөз бар, бұл түркілердікі дейді ғой. Тәңірі деген сөз басқа жер бетінде. Содан барып түркілердікі екен. Ол жазуды ешкім білмеген, оқымаған, 1000 жыл тұрған. Сол 1000 жылдан кейін соны оқып. Әркім әр жаққа тартты. Бұлар финно-угор тілі деді. Дұрыс. Нәтижесінде Тәңірі дейтін сөз арқылы түркінің жазуы болды. Түркінің жазуы болып шықты. Енді сіздің жаңағы руникалық жазулардың алты әрпі жоқ дедіңіз ғой. Сол сөзіңізді тірілтейін. Біз Рахымбек Назаров екеуміз Әбілқайыр ханның батыс жерін зерттету мақсатында Венгрияда екі рет болдық. 11-12 жылдары. Сол барғанымызда Өмірбектің шәкірттерінің біреуі Эрдели Иштман дейтін 83 жасар ақсақал бізбенен әңгіме дүкен құрды. Ол кісі сосын 12 жылы 14 мың адам қатысқан тұран түріктерінің құрылтайы дейтін Венгрияда өткен құрылтайды баяндама жасады. Әр ғалым бөлінген уақытта менің бағыма сол Эрдели Иштманның баяндамасы тыңдайтын киізді сияқты дөңгелек тігіп қойған екен. Сол залға мен тап болдым. Қасыма бір қазақ қыз келіп отырды. Таныссам өзіміздің мына Ақтөбе газетінің редакторы болған кімнің қызы екен. Венгрияға шығып кеткен. Телеуіп Нұрқайыр ағамның. Осы жақта. Иә, осы Ақтөбенің редакторы болған. Соныменен Эрдели Иштман Мажарстанға, Венгрияға барған түркілерді 4 томын айтты. Бірінші тобы Атилла бастаған топ Алтайдан ақтарылып Каспийді айналып келді дейді. Неше жыл көшкені белгісіз келді. Екінші 587 жылы Дунай бойына келіп туыткен Байкалдан Ығысхан Боян батыр бастаған түріктерді. Ол дұрыс. Байкал түріктерді. Үшінші топ 896 жылы Торғай даласын тастап көшкен Мадияр тайпасының көсемі Арпат бастаған 7 тайпа деді. Ол 7 тайпа бәрі бірде Торғай даласынан шыққан жоқ. Жолдан мысалы башқұрттардан құрт тайпасы қосылды. Дұрыс. Башқұрттардың ішіндегі мишарлар қосылды. Сол мишар тайпасын қазір венгр тілінде секей тайпасы деп атайды. Секей деген сөз шекараны күзеткен батырлар деген сөз. Мен сол секей тайпасының өкілімін деді. Осы секей тайпасының өкілі 12-ші ғасырда қатқа түскен Венгрияда руникалық жазуы бар, жазуды қайттан қалпына келтіріп отыр екен. Сөйтіп маған таблицасын берді. Анаған қарап отырсам, бір жырлаған таңбалардың барлығы біздің көпшілігі құлыптастағы таңбалар. Құлыптастағы таңба ғой енді қазақтың маңдайында жазылған. Олар 12-ші ғасырда соны Венгрияда пайдаланып қолданған. Пайдаланған оның дұрыс. Біз мына Румынияда, Германиядан бәрі шығып отыр ғой. Мына руналық жазулар. Біз оны зерттеп жатқан әсіресе Кавказдан шығып жатыр, Қара теңіздің бойынан шығып жатыр. Оны бір біздің қазақ ғалымдары сол енді шашырап кеткен дүниені жинау керек қой. Жинап алып келіп. Кеше тәуелсіздік алғаннан кейін осы ана тілі газетінде пікірталас көп болды. Иә. Пікірталас көп болды. Қандай әріпке көшеміз? Латынға ма? Иә. Төте жазу арабқа ма? Әлде руникалық жазуға көшектің көшпасында сол кездегі жас жігіт төте арабты ұстазы кімнің тапсырмасымен өз бетінше үйренген аманғос мектептегі дейтін ақтөбелік бар.
Ozu jakında 70 ket olat. Sol Amangos mektep degenin 70 jasında Runikalık jazudun kufiyalar deyken kitabı jarıkka şağayın deyip atır. Jolun süsü soğan barın 8-ci Akman'da. Soğan halkaralık derecede jeyim olat. Ozu Runikalık jazuğa. 8-ci günü bastalat. Ol online türünde de bolu mümkün. Barılmasanız online katsınız. Yani de zettevşilerim tülüp jatır. Osağan kızıvşılar barşılık. Olardan aytuunca biz bayırgı runikalık tanba jazuğumuzga kelsek, bizden miyimizde Kuday Tağalağın kudretimen bir keremet jañağı dambudun joluna tüsemiz deydi olar. Ütkeni ana her bir tanda da bizden kanımızdağı tegimizde kod jatır dep esepteydi. Вот мне дұрыс. Оны екінші мен сіздің нағылай мына қазір біз латын тіліне көшіп отырмыз. Көшеміз деп отырмыз ғой, дайындалып отыр. Бұл мына латынның әріптері, 26 әріпі. Мына кириллица, мына орыстың қазіргі пайдаланып отқан әріптер. Бұлардың негізі қазақтың ру таңбаларынан алған әріптердің бәрі. Түп негізі. Түп негізі. Мен енді оны зерттедім. 26 әріпінің 19-ы қазақтың ру таңбасы. Ya kirilisin de sol. Onun kaşatın demi yok. Latin harfinin de kirilisin de. Onun niye gize? Niye gize? Sizce zalp uzgirtilgen. Uzgirtilgen. De tili uzgirtilgen. Ana dıbısı. Sosun sol şey yaptı. Bana matematikanın dört amalı var. Kosu, alu, bölü, bölü. Ten degen. Matema. Ol da Kazak'ın ru tanbalarından çıkan. Onu ben de buna yerde yazdım. Bərin sosun mana osı günge deyin bizim mana Arap sandar degen çıxartdı oylap. Arap sandarı. Onun Arap sandarının mana orta asırda Eren Urashid'in zamanında Orta Aziyadan Al-Xarazmi sıyaqtı ulu ğalımlardı çağırğan. Orta Aziyadan sıyaqqa universitetinde. Endi ol anaw Al-Xarazmi jañağı matematikanın atası degen atağı bar. Sol matematikanı oylağan. Köp degen osı orta asırdan köp adam alıp ketken mına kitaptın içinde bar. Attarın jazdım. Olar sol universitette sabaq bergen. Olar o sıyaqtın qarajayı ketken joq, olar bilimmen ketti o. Sol. Sonra енді ол арабтар арабтың сан дейтін себебі арабтар анау Европаны жаулап алады. Европаны жаулап алғанда сол өздерімен бірге мына математикалық мына арабтардың жазылғанда европалықтар соны аударады да, сонымен автоматически араб сандар болып шыға келді. Алгебра, алжебра дейтін арабтың сөзі. Енді сол ғой енді сол. Соның ішінде жазып отыр. Әлеке ауылға қарай жақындай. Иә. Сіз енді мынау Арал қаласында туып өстіңіз. Кешегі Жоңғар шапқыншылығы мына жақтан батыстан орыс айдап салған қалмақ пен башқұрттар, оңтүстіктен түркмендер, Бұхар хандығы қазақты жау қамаған кезде Қарағымда екі рет құрылтай болды дейтін мәселені осы ақтөбелік аралдық өлкетанушылар көптен көтеріп жүр. Анау Үргенішбай ағамыз Қарағымда жатқан. Енді сол 40-50 мың қол жиналған Қарағымдағы құрылтай жөнінде да бір кітап жаздыңыз. Осыған тоқталсаңыз. Бұл Қарағым құрылтай 1710 және 1726 деген. Осы екі санға тоқталыңызшы. Осы осында айтасыз. Бұны жазатын себебім Аграйский треугольник деген Ерофеевнің кітабын алдым. Осы Ақтөбеден алдырттым. Жігіттерге өтініш айтып. Сол кітапты алып, соның ішінде Ерофеева жазып отыр. 1710 жылы, 1726 жылы құрылтай Қарақұмда өтті деп. Сосын мен енді оны зерттедім. Ай, бұл қалай? Біз ғой ана жаққа тойлап қойдық жаңағы президентіміз бар. Ордабасыға барып 28 метрлік стела қойды бәріне. Бүкіл елді шақырып. Соны мен енді мен оны зерттеп келсем, оларға мүмкін емес болуы. Өйткені 1723 жылдан 1728 жылға дейін 5 жыл бойы Ақтабан шұбырынды болады. Ақтабан шұбырында алқалы сұламал, ол жердің бәрі жау қолында қалады. Мына Ташкентті сонда Қазақ хандығына астана болған төрт қаланы жоңғарлар басып алады.
Sığanakta, Sauranda, Türkistan'da, Taşkent'te. Dörtüü de Astana buldu. Ya, Sauran kıyradı o zaman. Kıyradı önünde 18. asırda. Kimden Tevekel Han oturdu o onda kezinde kan bolup sonda Sauranda. Abi hayır sol kalada tutdu. Ya, sol sonda tutdu. Sol 4 Astana bolgan kalanı basıp alat. Sonumen birge 11 kalanı basıp alat. Mana İkan degen kala menin mana kalanın atlarının bärin yazıp koydum. Endi tüsinikti bolu üçin men kazir sizlerge sol kalanı okup bereyin. Mana otrarga deyin bärin alıp koyat. Sonda 23'ten 28'ge deyin alıp koysa ol ana orada basta ol kalay bolat. Jan jağının bärin jağı. Ortasına barıp kalay bolat. Men onu Tekşbayev jazgan. Negizi Tekşbayevka jazılgan. Tekşbayev ol Divayev'dan jazgan. Divayev'tin aңыздарды жинайтын білесің ғой. Әбубәкір Диваев. Ол оның аңызы 1905 жылы Ташкентте шығады. Содан Тешікбаев пайдаланған. Өзі тағы айтады. Бұл аңыз дейді. Документ жоқ. Сосын мен бұны зерттедім. Мүмкін Ордабасыда құрылтай болған шығар. Жоқ деп айтуға болмайды. 1680 жылы Тәуке хан болады. Тәуке хан болады. 1680 жылы мына жоңғарлар Сайрамда 1689 жылы Сайрамға шабуыл жасайды. 1689. Арас 30 жыл ғой, енді ол дымды емес. Соны бірінші жасағанда Сайрамды ала алмайды. Ал енді Сайрамнан жаңағы Ордабасы 60 километр, 60 шақырым жер, ең биік жер. Ол Қарауыл төбе болған. Действительно Қарауыл. Ол айтады, Қарауыл төбе болатын себеп үлкен орда қонған, кіші орда қонған деген жер бар дейді. Соған сәйкес мына құрылтай болды дейді. Ол ондай жер мысалыға мына неде бар, Меркенің қасында бар. Подгорный совхоз дейді, қазір енді аты өзгерді ғой. Соларда үлкен орда қонған, кіші орда қонған дейді. Аңырақай шайқасының болған жерде бар, үлкен орда қонған, соған қарағанда екі тақта болып отырған болу керек енді. Үлкен орда, кіші орда деп. Көшпелі ордалар. Көшпелі ордалар ғой енді, солай. Солай деп ойладым мен енді. Бірақ енді оған ешқандай, бірақ үш жерде кездеседі үлкен орда. Ал енді анаған жабысып, мына жерде жаңағы құрылтай болды дегенге логикаға ешқандай келмейді. Өйткені жоңғарлар шабуыл жасағанда мына Қаратаудың бойын бойлап ерте көктемде мал как раз төлдеп атқанда сол уақытта келіп шабуылдаған ғой. Ол енді иә, халық көше алмай қалған, қырылған. Сонымен Қарағымда құрылтай қалай өтті? Егер Самырза, мен бір сауал қойып жіберейінші. Бір екеуіңізде өлке танушы болғаннан кейін ба бір екеу ара сұхбат болып кетіп жатқан сияқты, бірақ үшінші адам мен де бармын, мен де ескеріп қойыңыздар. Бағдарлама тізгіні менде, әсіресе мен негізі сұрақ қоюым керек едім деген сияқты. Мен байқап қарап отырмын да, негізі қазір өлке танушылар мен тарихшылар көп, өте көп. Әрі олардың барлығы енді белгілі бір ұлттың, хандықтың тарихын жаңғырту мақсатында солар туралы тың құпияларды, тың зерттеу еңбектерін жазып жатыр. Бірақ байқасақ, қазір көп өлкетанушылар мен тарихшылар жеке кітап шығаратындары бар, ғылыми мақалалар, зерттеулер жасайтындары бар. Жолым түсіп, бір өлкетанушылармен сөйлесіп қалған кезім болды. Сол кезде олардың көбісінің айтатыны, мысалы, қазіргі Сартай батырдың еңбектері туралы, не болмаса 18-ші ғасырда билік құрған тарихтағы көрнекті тұлғалардың бірі Әбілқайыр хан туралы еңбектерін жазып жатады. Мен енді ақыры түптеп келгенде сұраймын ғой, бұл еңбекті жазуыңызға не себеп болды десем, білуімше, Сартай батыр менің арғы бабам болған екен. Біз рулас болған екенбіз деп айтып шығатындар бар. Сонда қазір өлкетанушылар мен тарихшылардың арасында өзінің руынан шыққан ұлы тұлғаларды ғана дәріптеу деген сияқты бір тенденция жүріп жатқан жоқ па? Жоқ. Оны мен қарама-қарсы ойдамын. Мына біз осы уақытқа дейін, осы 30 жыл, оның ар жағындағы тарихшылардың бәрі сол Шыңғысхандың оның ұрпақтарын өмір бойы дәріптеп келдік. Ана хан, мына хан, кіші жүздің ғана, орта жүздің ғана, ұлы жүз деп. Кілең Шыңғыс ханнан шыққандарды дәріптедік. Ал енді Шыңғыс ханның қарамағында ел болды ғой. Тайпалар болды. Шыңғыс ханға дейін өмір сүрген жаңа тайпалар мені шекті төрт қара деп отқаным сол. Ол ешқандай ұруды ол дәріптемейміз. Солардың тарихы жазылмай қалды.
Мына қазір мына көптомдық мына неден Алаш ғылыми орталығы Хайролла Ғабделиев шығарып отыр ғой көптомдық. Мысалы Қарагешек бірлестігінің 4 томдығы шықты, 13-ші том. Сонда бұрыннан жазылған көне мына рулар жайындағы жазылған мына шежіре де бар, оның ішінде көне тарихтары бар, тарих бетіне түскендердің бәрін кітап қылып шығарып отыр. Оның ішінде Жалайыр да, Арғын да, Найман да, Қыпшақ та бәрі бар. Көп томдық. Мына осы қазақтың 54 руы бар ғой, 54 ру. Сол 54 рудың бүкіл тарихы бар. Бірақ ол тарихтың өзі ашшылық. Оның өзі қағаз бетіне түскендері. Енді оны арамға қарап тереңіреп, зерттеп жазса, ол мына бәрін жинап, қазақ тарихы, мына рулардың тарихының бәрін жинап, сонда барып, қазақ тарихы түгел болады. Ол әркім мына руға тартты деген, я, бар, наймандар жазып атыр, қыпшақтар жазып атыр, жабайыр жазып атыр. Бірақ олардың бәрі кезінде жазылған жоқ қой. Бәрін Шыңғыс ханға апарып тіреп, Шыңғыс ханның айналасындағы соның балдары, солардың үрім бұтағын жаздық. Ал енді мына әр рудың өзі көне, Шыңғыс ханнан да көне тайпалар болған. Біз тарихты қазбалап зерттеп, ол ғылыми мақалаларды, кітаптарды жаза бергеннен қазіргі саяси, экономикалық өмірде, геосаяси жағдайларда бір нәрсе өзгере ме? Өткенді қазбалай бергеннен? Кез келген халық өзінің қалыпты, өркениетті мемлекетін құру үшін ол тарихи санасы ояну керек. Біз енді ар жағында арабтардың жаулауы менен идеологиялық майданы болды. Жаңағы Шәкәрім сынайды ғой. Әне сақабадан тарады дегенге сенбеймін деп. Қазір мысалы кез келген ұлы жүз, орта жүз, кіші жүздің ұру шежіресін сұрасам, 20 атаға барады да әр жағы жоқ. Тірелетті, 20-ға да жетпейді. 20 атаң Әз Жәнібектің заманына барады. Ғалымдарда мынандай тұжырым бар. Әз Жәнібек, оның өзі, баласы және немересі Хақназар қазақ хандығын ұйыстыру үшін сен ағарсың баласысың деп ұлы жүзді, сен жанарсың баласысың деп кіші жүзді, сен бекарыстың баласын орта жүзді біріктіру үшін мемлекеттік идеология жасап, бірге туңасын деп әр географиялық аймаққа бөлді. Ал қазір қарап отырсаң, мысалы, мен мысалы Шөмекеймін, аспан көнек, тоқа көнек, аспан бозғыл. Менің ұрластарым Арғынның ішінде, Найманның ішінде көптеп табылады. Арғында тоқа дейтін ұры бар. Сәкен Сейфуллиннің ұры. Ал қазіргі біздің тоқалар дейді, Сәкен біздің сұлысымыз дейді. Болмаса Жезқазғанда жатыр қалың көнектің қоры ма? Ол жердегі барып сұрасақ, біреуі де білмейміз дейді кімдікі екен. Ұрудың аты да біздікі емес дейді, таңба да біздікі емес дейді. Дұрыс. Кешегі Ақтабан шұбырындыдан кейінгі болған жағдай. Ал енді ең байыпты бір талдау еңбек Мұхтар Мағауиннің 4 томдығы. Сонда Шыңғыс хан туралы жаза отырып, ол тайпалардың мидай араласуына әртүрлі болған соғыстар. Шыңғыс ханның кезінде одан бұрынғы шайқастар жаңа бұл кісі айтып отыр мына шектіні анау 3-ші ғасырдан бері қарай жазуын ұстап келді 9-ші ғасырға дейін деп. Болмаса 40 мың түтін төрт қара 16-ші ғасырда Дунай бойына барды. Венгрияға барды. Венгрияға. Алғашқы барған үшеуді айттық қой. Енді 16-ші ғасырда мен Австрияда алып барды жігіттер. Әбілқайырдың бас жегін апарған Вена қаласына. Сонда Венадан қайтып келе жатқанда тоқтап көрсетті. Мынау 16-шы ғасырда келген Катон батырдың қамалы деген қамал тарихи орын болып тұр. Сол Катон жаңа 40 мың түтінді бастап барған. Дұрыс айтасыз. Ол 40 мың түтінді бұл кісі 4 қаралар деп дәлелдейді. Тарихты осылай зерттеу керек. Ол бір ұрулық төменгі сан емес. Әуелі жерде тартыс болып кетіп жатыр ғой. Мысалы жаңағыдай 4 қарадан тарайды екен, ол басқадан тарайды екен, жоқ ол біздікі деген сияқты. Өйткені біз ағылшындар сияқты аралары қалып бөліп мекендеген жоқпыз. Болмаса француздар әлі күнге дейін тарихқа эмоциямен қарау бар бізде. Біз жоқ деп айтпаймыз. Иә, эмоциямен қарау бар. Мысалы Бекет әулие туралы том-том кітап жазады, ішінде дерек жоқ. Бір өзбек келіп 2010 жылы айтты, тарихи деректі мен сіздерге айтайын. Пақыржан әулие оның аты мынандай оқытқан 100 шәкіртті. Соның ішінен Адай руынан Ахмат Бекет, Ахмат дейтін ғұлама деген сөз. Ахмат Бекет дейтін бала үздік оқушы деп таныған деді. Соған асатаяғын берген. Сондай деректі ол Өзбекстаннан әкеліп отыр. Әбілқайырды хан сайлаған Хиуаның архивінде жатыр, соған әлі қолымыз жетпей жатыр. Біз тек өзімізді отарлаған
sanamız tımındatkan Ereseydin arkivine mezbub kanı otumuz. Sonduktan biz gömkülüs gerek. Erine jağda arulık psikologiya bar. Ya, arulık psikologiya bar, onca sıramayımız. Akademik kim Marğulan aytat, baska kalımlar da son aytık bitken. Rahmanqul berdip aytar. Arulık sana oyanıp taypalık sana. Akutelu gerek. Taypalık sana tutas bir ulttık sanağa. Ulttık sanadan alaştık sanağa. Mesela alaşa kan bolganda onun bir rudan çıkkandığın değil mi? Sol altı alaşka kim girdiğinde el talas köp. Kalımdır da şeşelmeydi, ölüm tanışılır. Sonun talas gelip bir kalımı tüzyarımda kelu gerek. Sonan bar türkülük sanağa. Mesela onun ikalık zazıqa kuşken dürüst tükünden de onu Erdoğan aydı. Ben basımdağı töbü deyim, jılıp alıp töbüge karay lahtırdım, kuanıp bedim. Oy vurmay, Türk halkın baskargan bir prezident aytta umrandı. Rundikalık jazu, bizim tüpkü jazumuz. Onu biz zettiyomuz gerek. Paydalanmasak da zettiyo gerek. Ya. Sonunda adamzattık örken erke umtulu oğayda. Adamzattın örken erke mi ne? Mine, birinci, mine, runa jazu. Adamzattın örken erke degenimiz, runa jazu. Mine? Adamzattın örken erke degenimiz, atka özengi tağıp, yetoğum salgan türküler. Sonun neticesinde arpa payda boldu, semelet payda boldu. Мине адамзаттын ортосу. Бизде азыр геосаясий жагдай өтө күрдөйлү. Сейкесинче биз бул тарыхты саясат менен де ассоциация алабыз. Мисалы, мына бир нерсени айткым келет. Бегарсан мырза, өзүңүз айтып отурасыз, биз азыр руулук санадан чыгып тайпалыкка өтүүбүз керек. Тайпалыктан кийин түркүлүккө баруубуз керек деген сыякта. Ал азыр алим элдеринин топтоштурулган, басы курулган мынадай нерсе болуп жатır. Европоцентризм деген методология бар. Не болмаса түркүцентризм деп айтып жатат. Сонда сиздин айтпагыңыз биз түркүлүк одокка карай кошулуубуз кажет деген нерсе. Катып бурмалама. Мен жагы бетеп асыкпай баскалдык мен деп отурган жокмун. Мүмкүн бирден адамзаттык санага көтөрүлөтүн кабилетти калымдар бар чыгар, малган сыякты. Айтты го, Кудай аузуна салды. Алтын адам бирөө эмес, бир нече болу керек деп. 8ге жеттик го. 8ге жеттик. Ал Коркуттун 400 макалы Дрезденин китапканасында жатыр. 16-чы гасырда Стамбул түрктөрүнө жазып алган. Сол 400 макал биздин аузубузда казыр жүр. Бүгүн 300'дүн баласынын аузунда Коркут айтты деген макал Дрезденде жатыр, Аристоликада жатыр. Biz ana kitaplarda ala otur özümüzde bar narseni nege aytpasqa aytuumuz kerek. Çöytüp alpaqtan joq mu? Sizdikin narta tüsündirip tüsündirgen sarap jatqanı boy. Bükül Evropanın paydalanıp oturgan latin jazuwı, mına grek jazuwı, mına runalık, mına bizdin qazaqtın ru taŋbasından quralgan. Onun anaw grektin sandarı 5-nji gasırğa dey qoldandı degen derekler de keltirildi qoy. Biraq onu baytı sawatlı türde aytuumuz kerek. Ya. Бул кисе да гони эшким жокка чыгарып жаткан жок. Азыр Европа элдерде гони айтты. Телефон менен шиңиш сурады. Борис Годунов негизи биздин кишектиги жиен, мына кандас, ал энди Василий Шуйский сенин шөмөкөң деп. Ишимден ойлодум, мына кисе эмне кылып тур деп. А артынан бүгүн анау Гумилевдин менин китептерин окусам, бар. Карамзиндинге жазылган тарыхтын алгачкы нускасы бар. Сону кайтадан чыгаруу керек. А Петр I оны заставить етіп ана ішіндегі бүкіл біздің ұруластарымыздың атын өшірген. Түркілердің атын өшіріп, бәрін іске қылып жіберді. Вильям Зернов. Вильям Зернов. Иә. Касымское ханство и царевичи. Бұл біздің қандасымыз. Кеңес үкіметі жылдарындағы негізі оқылған тарих. Кеңес үкіметі емес. Арғы 300 жылғы Ресей империясының осындай еуропалық центризмге қарай бұрған, әдейі бұрмалаған. Еуропоцентризм әдейі бұрмалаған деген сөз бе? Мен осы тұрғыда өзім пікірімді білдіргім келеді, әрине журналист болсам да. Мен бұған келіспесем, негізі еуропоцентризм тарихты бұрмалап жатыр дегенге. Бұрмалап жатыр. Жоқ, бұрмалап жатыр деген. Мен себебі мынадай дәлелді келтіргім келеді. Айталық, қазір көпшілік тарихшылар, өлкетанушылар осыны айтады. Иә, еуропоцентризм тарихты бұрмалап жатыр, бізге тарихтың тек болмайтын тұстарын ғана жеткізіп жатыр, нағыз тарихты бүкпесіз, боямасыз айтып жатқан жоқ деген сияқты. Бірақ қазіргі Еуропа елдерінің өздері 5-ші ғасырға дейін дәл осы сіз айтып отырған негізгі таңбалық әріптерді пайдаланғаны туралы өзінің еңбектерінде айтады. Оны ешкім жасырын ұстап отырған жоқ. Мысалы, Қорқыттың өзі Дрезденден табылған жоқ па, аға? Егер бұрмалайтын болса, неге Қорқытты жасырып қалған жоқ? Әй, Дрезденден табылды, міне Қорқыт деген бар екен. Он екі жыры бар екен деген сияқты барлығын ұсынған жоқ па? Тәуелсіздіктің кейін дүниеге келген, сіз сезінбейсіз. Біз көрдік, талай маңдайымызға ұрып Қорқытты айтпа, қобызды тартпа. Иә. Талай бақсың барып соттады, өлтірді, түрмеде өлді. Талай бақсы. Менің алдымдағы бақсы сандыққа салып кетті кемпіріне. Әзір мынаның уақыты жоқ, балаларға зияны тиеді. Көрсетпе, ішіңге көрсетпе деп. Сондай құқығында болды. А соны білмегенден кейін сіздер айтасыздар, Еуропа қарқ қылып жатыр. Сіз евроцентризмді егер нақтылатын болсаң, ана
Лев Гумилевтің «Черная легенда» деген кітабы бар. Вот как раз сол міне. «Черная легенда» деген кітапты алып оқы, сонда ғана білесің. Еуроцентризм болсын, ешқайсын қолдамаймын мен. Біз арқылы адам болды дейді бізде. Мен бейтараппын, бірақ олардың... Мынандай дәлел жаңа пікіріңе. Гумилевтің ниеттесі Толстой. Бүкіл Амудария, Сырдарияны қазған. Неге қазды? 38-ші жылдан бастап. Өйткені Мұстафа Шоқай жазады. Древний Хорезм. Жазады. Анау неде жазады. Польшада отырып. Журналға мақала береді. 1906 жылы Столыпин Ресейдің өндірісін дамыту керек. Аграрлық бұнды өнбейміз деп реформа жасауға кеңес құрды. Кеңесте Кривоштейн дейтін данышпен ақыл айтты. 5 миллион доллар жұмсап, Ресейдің қалқын мақтаны шетелден сатып алып, кейіндіріп отырмыз. Осы мақтаны тегін алатын жер бар дейді. Әмумен сырдың бойына қырғыз қайсақ өзбектер бар, солар егін егіп отыр, оларды алдар қату керек, барып банға шығу керек. Кім ақша алып, кім мақта егет, соған ақша беру керек. Кім мақта екпейді, оған бермеу керек. Қызықтырып. Сосын сол жерге мақтаны тегін ала қоямыз. Сөйтіп, осы идея іске аспа берді дейді. Енді Қызыл империя соны іске асырбады дейді қазір. Қайтадан кеңес құрамына кіргізіп алды да қызыл орыстар Қазақстанның жерін, суын бәрін алып жатыр деп. Міне 37-ші жылдан бастап атып, 38-ден бастап Толстой келеді тапсырмамен. Мақсат бас көтеретін интеллигенттің бәрі құрылды, 25 мың адам атылып кетті. Енді бұл халықтар, енді келіп күрішті екті, мақтаны екті, ал Толстойдың 25 том ашып өтмеген өз көзіммен көрдім. Институт археологияда құпия сақтаулы тұр Мәскеуде. Древний Хорезм деген кітабы бар. Әлі күнге оның сол 25 том ашып өтіндегі алтын мен күмістің ешқайсысы жарияланған жоқ. Тек оның шәкірті Левинде жариялады. Әмумен сырдың бойындағы асарлардан табылған құмыралардың орнаменті деген ғана. Орнамент ол сырты, ал ішіндегі алтын мен күміс қайда кетті? Жақсы ағалар, сіздермен енді таңда таңға жалғап отырып әңгіме айтуға болады, бірақ біздің бағдарламамызда өз мәресіне жетті. Қорытынды сөз Әлібек мырза өзіңізде. Қорыт айтқанда қысқа нұсқа. Мынау сіздерге мына енді Ақтөбеге келгендегі мақсатым сіздермен жолығып, мынау жазылған кітап, оның ішінде мынау көп айтыла бермейтін жаңа сөздің арасында айтып кеттің, рулық. Бұның ішінде енді көне тарих жазсаң бәрібір руға келіп тірелесің. Рудан асып кете алмайсың. Өйткені тайпалық одақпен өмір сүрдік. Біз сол рудан ғана құралып, мына қазақ халқы рудан құралады. Өзінің белгілі ғой, 54 ру, оның ішінде жаңағы 100-ге кіретіні бар, 100-ге кірмейтіні бар, бұл үлкен нәрсе. Сондықтан біз қазіргі біз мына жаңа сіздің айтқаныңыз маған нағып ой салды. Рулық, жаңа кімнің айтқандай, рулық тарихымызды дұрыс зерттемей, біз енді көбінесе осы уақытқа дейін 30 жылдың ішінде ауызша шежірені жатқа соғамыз. Бірақ соның әр шежіренің өзінің тарихы бар. Әр рулық тарихы, көне тарих. Оның тарихы 1000 жыл ма, 2000 жыл ма, 3000 жыл ма, 4000 жылдық тарихы бар. Әр рулдың. Соны біз түбіне дейін көтеруіміз керек. Мысалға бір ғана мысал, мына ақ кете, мына кетелер жайында, кете, мына кіммен кете тайпасының көне тарихы. Осы кете тайпасының тарихы 3000-4000 жылдық тарихы бар. А бұның тарихы жазылмаса, ол айтылмайды ғой. Тарих жазылу керек. Ол анау мен мысалға кете емеспін, бірақ кетенің тарихын жаздым. Қият тайпасымен қоныстас болған. Қият тайпасымен жаздым. Қият тайпасымен Ашина тайпасы, Алшын тайпасының екеуінің бір-біріне байланысын жаздым. Онда тұрғаным да жоқ. Ал ғалымдар осы күнге дейін оны жазған жоқ. Алшын тайпасы өте көне тайпа. Көптеген археологтар қазір еуроцентристік көзқараспенен Қазақстан жерінен табылған алтын киімді адамды да оның тарихында мойындамайды. Ана көрмейсің бе мінекей? Біз мойындатуымыз керек, ғылыми дәлелдеп. Жақсы, рахмет. Бағдарыңызға келіп сұхбат бергендеріңіз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Қымбатты телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.